Кишке 9-ші арты эфирді Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш, қазір болашақ темалар қоқында. Татарстан һәм бүтін ил үсішіне зур үлеш күрткен шәхісләр. Барығызға да исәнлік, имен тұрмыш һәм ғайла бәхеті тілейм. Рахмәт сізге. Дәулет бүләкләрін тапшыру тантанасынан Айгүл Бәдірдинова репортажы. Озаның тұп пайдалында Россия күнінде шек байрам иттілер. Бүтін кіші бір-бірісіне айылмаян, күңілі, бірдәрлік сезілі. Ең мауқтырғыш мезгілдерді Нияз Рахман көріп қайтты. Татарстан милләтләре дуслык парадыда. Милли яшьләр паркы эш артына Лайса Сабирова күзәтте. Россия көнен гармунда уйнап билгеләп үтәләр. Исем үзгәрсә дә ватанга туры калучылар тормышын Гөлназ Сәйфетдинова күреп кайтты. Бүгін Россия күні бейрәмне ил халқы парк скверларда, шәһәр хаул урамнарында зур концерт, ял шараларында билгеләп үтте. Татарстанда инде күркәм ғәдәт буенча бу уңайдан иң лайыклы хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләре тапшыралар, Бөек Ватан сугышы ветераннары, предприятиеләрдә эшләүчеләр, табиб, укытучы, журналистлар 48 кеше бүләкне Татарстан президенты кулыннан алды. Тантанадан Айгүл Бәдретдинова. Хочу сердечно поздравить вас с государственным праздником Российской Федерации. Днем России. Икілеті тәбрікләу бүгінгі тонтанада ветераннарымызға юланды Россия күні һәм лайықлы бүләкләр хөрмәтіне. Бейк ватан соғышында ұшқышларыны хауаға жіберген моторшы һәм механик Турфан Насыйбулинға фидақар хызмәт үшін медалі өз батырлықларын ұлтыйнақ қына бәйәлі. Бір рахмет, ұн мәртебе сәңа кері қайташақ. Мой скромный труд так высоко оценили. Табиплар, полиция хезмәткәрләре, журналистлар, залда гади эшчеләр дә, рәсми затларда күпчелекне КамАЗ автоспорты оешмасы вәкилләре тәшкил итте. Команда КамАЗ Мастер на протяжении многих лет занимает лидирующие позиции в спортивных состязаниях мирового уровня. Аплодисменты нашему КамАЗу. Ұйышманың техник директоры мақтаулы грамоты бүлен бүләкләне Владимир Губа бүгін яңа тір двигатель ясый. Это двигатель уже был испытан. Узған ел ЕФЭК юл раллиында сыналған идәлігі двигатель қойылған автомобиль бірінші орын яулады. Шыңа көрі біз аңа зұр үміт бағылыпыз. КамАЗның конструктор бүлігі жетекшісі ватан алдында қозанышлары үшін орден медалі бүлен бүләкләнді. Евгений Яковлев Тимирге де жылы керекді. Естественно, инженер-конструктор, это, я всегда говорю, это творческий работник. Олар спортта біріншілікні яуласа, Татнефть хызметкерлері қора алтын шығаруда алды. Александр Иванов 30 ел фидақар хызметті. Очень даже сложно. Приходится и в мороз, и в ветер, и в жару постоянно быть на рабочем месте. Мұнысы Татарстан ешләрі республиканың 45 түбәгіндегі 16 мін волонтер білен идарайтуші Александр Жаринов президентнің рахмет хатын алды. Это восхищение, на самом деле, это такой, во-первых, важный день. Біріншіден күні шунды мүхим, бүтін ил ішін бейрем. Бізнің волонтерлар харекетінің түп мақсаты да ешләріні ватан пәрвер етіп тәрбиелеу. Қадірлі дұстар, сізіні тағам бір қат бүгінгі бейрем біле қатылым. Барығызға да есенлік, имен тұрмыш ғам, ғайла бәхеті тілейм. Олар Татарстан һәм Россиянең тотрыклы үсешенә зур өлеш кертүче шәхесләр һәммәсен эшләренә намус белән карау һәм иҗади яктан якын килү аерып тора. Шуңа күрә дәүләт бүләкләрен тапшыру тантанасыннан да алар яңа үрләр яулауга илһамланып киттеләр. Айгүл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Мәңгелеген тамашачы, шетел қонақлары һәм халықтың бердәмлеге Қазанның ғойлы үзәге бүгін түп бәйрәм майданына өрілді. Бұлтлы күнне қонақларына Татарстан ижат коллективлары, Мәскәү жыршылары да жылытты. Президент үз шығышында илебіз белән ғұрланырлық мүмкінліклерін атады. Яшьләргә ул нәрсә теләде? Бәйрәм мезгілләре Нияз Рахман материалында. Қазан ғойля өзәге тирәсе бүгін Россия әләме төсләренә күмелді олар мәңлеген тамашашының қолында. Илгимының танылған жыршы Илмира Калимуллины башқара, оңа Игорь Крутой мәктәбі оқушылары ярдәм итә, қазанлылар башқала қунақлары да қошыла. Зур флагны олар бір-бірсенә тапшыра, Татарстан халқын бәйрәм белән Рустам Миннеханов құтлый. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня самый главный праздник нашей страны – День России. Сегодня мы все вместе отмечаем этот праздник
с успехами, с достижениями, новыми объектами. Вот эта площадка, подготовка к чемпионату мира, вот сквер, который сделан. Мы вот были в Доме культуры Московский. В Казани и в республике очень много делается для развития, для наших людей. И, конечно же, мы гордимся нашей страной. Россия должна быть сильной. И, конечно же, Татарстан должен внести в эту силу много своего. И мы вместе с вами готовы к этому. Я всех вас поздравляю с Днем России. Желаю крепкого здоровья, успехов. Бигзур Рахматовска, умышлар! Сахнада республиканың жат коллективлары холықны бірләштіра тұрған Бейрам Мұхиты тұрмыш иптажы Фарид, хотыны Мария, әбор сыбірге олар ғарифуллинар ғойләсі. Қалаудиновларда бірге ғойля өзәгі майданына ояқ басуға бірдәмек рухын сізгеннәр. Кемнің нинди милет вәкилінен болуы мұхим түгіл ділер, әне кімдер түбәтейден. Бүтін тотары, русы, шуашы, мұртпасы бүтін сұпыр қолық. Бірге болсақ, біз күшілі. Бізі бізіне шуымды күшілі, жетекші біз білен, шушынды республикада яшауы біз, шынды зұр Россия, күшілі Россия яшауын білен, мен бүгін ғырур. Меня бүгін тыныш, меня рахат. Бүгін тыңдаған қолықты бірләштірген Россия күні әліу футбол бойынша дүния чемпионаты уақытында мында орнашқан жаңалықтарлар зонасы ішінде зор сынау. Сонсыз айтырға керек беруде зор экранның барлық мүмкіндіктерін қарадылар. Шулай ук енді тамашашылар үшін кіру шығу жолдарында тағы бір қат мықтап тексерділер. Бейрамда шетел қонақтары да көңіл аша Россия күнін Аргентинадан келушілер де бейрам етті. Біз Россия күні турында біледік, мұнан тыш интернетті оқуды хәм мұнда келерге болдық. Россиядағы мәдениет, сәнғат үшін бізге, мұнда хова тұрышы да бік яқшы хәм береді бізге, бік көңілі. Оларыны бүгін дискотека аварияда бейітті ингтонылған жырларын башқара, көбісін қозанылар да юаттан біле қошылып жырлай. Бейрам кешке қадар барашақ, Нақунда, Қазан көгін түсілі-түсілі салют яқтырташақ. Нияз Рахман, Андрей Сынты, Альсыф, Емоға Сарканалы. Ил инновациялар юлынан бара, бүгін ашуна дәлілеп, Қазанда ертушесіз машина тәғдім еттілер аны КамАЗ қам нами фәнни өзәге ясаған микрочиплы оқыл, электробіләнішлі заманча дизайн, 12 кішіге есепленген. Білгішілер, хайтуынша, бұ келешек техникасы шәхәр урамларында оларыны көпләп, 2035-ші илді көріп бұлашақ деп шандыралар. Пилотсыз электромашиналарына ябық білемәлерді енді бүгіні қолланырға мүмкін, жәмәғәт транспорты боларақ, ол ертуші ярдәмші білен әкірінләп эволюция бұзарға тиеш. Бүгін яңа техникада бірінші пассажир боларақ отырып жүрген Рүстем Минниханов аңа өзбекшесін берді. Возможность намного больше, но так как законодательная база пока ограничена, это демонстрационная поездка, и платформа этого автомобиля позволяет делать много-много хороших вещей. Бесшумная, мягкая, просто это. Креатив транспорт түрлі бұла, бүгін тағын бірсен Қазанның яңа ашылған скверінді тәғдім еттілер. Мұнда «Оқи Қазан, Оқи Татарстан» деп аталған китап фестивалі ашылды. Өзі велосипед, өзі орба, өзі китап ташы. Ол шәһәр паркларында китап таратып жүрейшек. Бүгін есе 150-лі басма сатуда бар еді. Татар әкетлері, жинтықлары, «Ватанан Татарстан», «Шәһәр Қазан» газеттілері, «Татарстан», «Идел», «Ялқын» журналдары. Қазір шестай ұрамы Қаймәтат Медия агентлығы яныңдағы ұрынны есе тонырлық түгіл түзіклендірілген парытны бүгін Рүстем Минниханов орап шықты, берді ел өткен қолық бұлән оралашты. Скверді жиәуілер юлы кеңәйе велосипедлар үшін ойырымы юл барлыққа келе шеше қуақлықлар ұтыртылы. Мұнда қазір тоғанда отынырға, экскамиелерге ұтырып ел өтергеді мүмкін. Скверінің өзіншелігі чемпионатта қатнашушы командаларының есімлері жазылған бетоннан ішленген шарлар. Оларының кино мәктәбі бар. Мұнда Қытай тіліне үйретелер, хәм ойыншық самолетларда жиялары бейрам алдыннан Қазанда Мәскеу мәдениет өзегі ашылған еді. Бүгін ескі диварлардағы яңа тұрмышыны президент Рүстем Минниханов бәйледі. 70-ші иллардағы кібік мұнда іш қойнап тұра. Башқалада тағын 4 мәдениет сарайына түзушілер келешек. Олар кеткеш мұнда тұрмыш хәм оңа қарашының нешік өзгеруін есе Фәрүзе Мәжитова біліп қайтты. От вашего поручения
не прошло и года, на самом деле, как уже. Какая красота. Бинаны тонырлык түгел. Московскийның элеккеге көрінеші фотоларда ғына соқланған. Бийлерде, жырлыйларда, кинода түшірелер. Кино мектебінде оқушылар Рустам Миннехановтан интервью алды. Какое ваше первое впечатление о нашем культурном центре? Заложили много таких интересных начинаний. И этот объект будет очень востребован. Авария халинда болып бірнеше ел ябылып тұрған спортзалында волейбол, кіші футбол, бадминтон ойнап була. Актлар залында да бары люстраларына ескіше қолған. Элекеге Урицкий мәдәният йорты хәр шақ шығырым толған. Айтик, мен хазір 73-ші еллар концертында отырам. Көріп тұрасыз, Алмат шерлікте орын йоқ. Ол шақлардан 50 ел уақыт ұзған. Әхалы қаман зол тұтырып ері. Бұл күнде бұл республиканың бір ең оңғай бинасына әйленді, һәм мында бүтін шартлар тудырылған. Совет стилін хай-тек олыштырған. Заманша бинада балаларының да бейісі келіп тұра. Мында шынды мотор, мында лампочкалар ұт янып тұра, мында бүтін әйбір оқ. Өзіміздің балаларға дәмнішімдей сәнғат, мәдәният өзәкләрін бик тіліп күткен едік. Шынки олар өз вақытлы шай іскіріп, әзгіне біте башладылар. Біз бетінінде мүхітті яшейбіз. Біздің фикірлеріміз де шоңа қарап өзгері. Мүхітті заманша бұларға тиеш. Өзгертірге енді бірнеше мәдәният сарайы бар. Әйтік, Ленин есімін еркен өзекте қазір тұрмыш қойнап тұра. Тоғын 4 мәдәният сарайында ремонт алдағы 2-3 жылда оздырылашақ. Дәрвишлер бистесіндегі Сәйд Ғалиев, Қазандағы Сәйдәш, Шулпан һәм Юдинындағы темір юлшылар. Фирузе Мәжитова, Рәмзір Гарипов, Яңалық Астыр каналы. Гүзәллік дүнияны құтқара дейлер. Түзіклендірілген матуры биналарға қорап, қазанлар орасында шулайық матурлық бұлдырға тілеушілер орта. Рифат Ғилмәддинов шымдайларының бірсі бүгін ол яратқан шәріне мүң дәне бәрхіт шешегі үстіріп бүлек етті. Бүлек Рәсей күнін әлгірсін деп, ұрлықларына февральда өк шешкен. Түніне оларына Горки паркына отырта. Рифат Абайтан алған әмә тыйна хайриеші заманында Зорге урамындағы скверні да шешекке күнген еді. 2010 жылда ел хайриешісі болды. Рифат Ғилмәддинов шешеклер білен шәхір қалқан келесі ілға да сүйіндірге жина. Бұй ұлы енді өзіні қайрия рекордан ұздырып, 2000-ге жеткірмекші. Тұрған орныңына емілетіп еші отанға мәхәбәт мә, әлі туған жеріңні ярату ма сұрауға жауап ізді біз Көкмараға юл алдық. Оларының өз отаны шул есімні үрткен құжалық Дистейл Республикада көп көрсеткішлер бойынша әйдәп бары. Хәзір отан юқ, әмі рухы яши. Есімнің де, жесімнің де күші тұрында Гүлна Сайфетдинова. Құжалық 10 елі ватан деп аталған есім өзгәрі тарихы турында мұна шымды экспонатқа еленіп барған техникығына ескертіп тұрайым мәхалқы шулық ватан жерлерінде күн көрі кәсібін ұнытмай. Ауылға яңа технологиялар келе басуларыны суқасыз ішкәртелер әқырларда әлі де Ғұсман абының гармон тауышы іштілі ұланы ішке барғанда өзіннен қалдырмай. Ялға тұқтағанда ауылдашыларының көңілін көре. Ватан уақытында да шушының біле ерді менде, білар үшін де ерді. Қазірді шының біле негіл, шының біле жырлап, көңіл ашып, шайтып шығыз. Қалқы тұрыш, ғади құжалық жетекшісі де шында яқын араларына велосипедтағына жілдірі, туған яқының жілдерін жілфірдетіп. Тұйма құжалығын 10 еліліг үйіштіралар. Ватанда шлегендер де қазыраның құласында қызмет қоя. Бұл үкінде біз іші қолға, специалистқа ентікмейбіз, мақтазырық үйоқ. Шошы Шолдыхан Тойынбаш ауылында бек оңған болған халық яшы. Біз бек бәхетлі, біздің мене түп байлығымыз, механизмда түгіл, техникада түгіл, біздің түп байлығымыз кіші. Хазір құжалықның түп кәсібі егіншілік, элиталы ұрлық жетіштірелер. Хазіргі уақытта енді реклама білен бек қаты шығырланып, Мәскәу үлкәсі, Калининград үлкәсіне қатлы барып жеттік енді Сібір, Россияның бүтін түбәклеріне де торғалар біздің семиналар. Қазір ұрлықлар біленгіне әлік ұмарталары, олмағашлары қауым қарбыз үстіру білен дандытқан құжалық бұл көпшілік көрсәткішілер бойынша районда біріншілікіні бірмәген шырлар. Районда Аллахатта мен өзімді ғыламды яғыраным болып шырадым. Оңыш бойынша біз 34 сетнер алып, 7-ден шоранға шықтық. Құжалықта шылейлер көпшілік етік баса қолқы ғынәрлі Қазақстан, Украинда ешіп қарағанларда мұнда қойтып түпленген. Туған жер тартқанға олар күнінде түнінде ауылына бағышлай күшінде шуңа бере. Олар үшін ватан шушынынан башлана. Көкмара райынан Гүлна Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңалық Астыр каналы.
Томшыдан күл жила дейлер. Хазір жеткересі мәғлуметіміз де шуның ашық мисалы ол халқыбыздың бірдемлік көрінеге. Екі отналық біз программада ердемге мұқтаж әскәріфлер тұрында сөйлеген едік. Каматомағы районы ұлы қорамалы ауылында ешеуші әлігі ғайланың хұжалығында яңғын шыққан. Екі ешлік бола білен ұрамда қалалар. Бұл қайғы тұрында біліп алғаш сюжет эфирға шыққаннан соң мәрхәмәтлі кішілер ердемі білен юрт сатып оларға оқша да жиылған. Әскәріфлер ғайласы һәр кімге рәхмәтін жеткіре. Біз сізге алға таба да шундай ердемшіл болып қаларсыз деп ұшанамыз. Біздің елі ғұмыр-ғұмырге халықлар достығы білен дон тұтқаны. Бүгін де ол Россиядағы тұтырықтылықтың негізі бейрем күні республикада ешевші халықлар достық парадында ұшырашты. Қазанның Горки паркынан ұздылары бұл бір-біріңе құрметті тонушу, орлашу мүмкінлігі де. Оларының жырлы бейілі сафына есе Лейсан Сабиров да қышылды. Мұндай өзіншәлікле еріш елға бір тапқырғына ұза бірдемлік әлемі ұстында езіләген күші. Бірдем рәтлерді Татарстанда яшаушы кем дегенде күрік милләт вәкілі милі костюмларда хам бір девиз ұстында бір ел, бір юл. Сафларда милі автономия вәкілері жемағаты ішмалары студентлар хам ғади шәхәр халқын парадқа тілеген хәр кім қошылалды. Россия всегда царит дружба народов. Россияда халықлар дуслығы қадірін білелер. Бұ әхемиятлі көрініш. Хәр кіші өз милі өзіншелігін, ғұрыф ғадетлерін, тілін білуі хәм соқлауы бік мүхим. Дуслық харакаты милі жүрлар хәм бейулерден тізілген концерт білен дәуім етед. Татарстанның өзіншелігін шет елдерде де көрешекләр. Парадны Бейк Британия, Австралия телевизиялары төшіре. Қазан матур шәһәр бирегә әле Австралиядан шактый кунак киләчәк, әмма инде бүген матур киемнәр, искиткеч җырлар, биюләрдән таң калдык. Татарстанның кечкенә моделе махсус мәйданда биредә Илдар абый татар күн шигүне әйрәтә. Мында техника Татарстанда только бар. Крашина палары йорт бизәлешен һәм милли киемнәр күрсәтә. Серебряный тәңкәләр кунакка барганнан иткәннәр. Бу кайсы районнан килгән? Алабуганыкы бу. Менә безнең иләр формалар Петрович районныкы. Удмурт йортында тамакса шигу алымына төшендерәләр. То, в чем сегодня нуждаются очень многие люди. Дөньяда күпләр бердәм гаилә әгъзасы булу хисендә зур ихтияҗ кишерә. Санкт-Петербургта узган форумда күпчелек дәүләт вәкилләре халыклар арасында ышаныч югалуын иң зур кризис дип атады. Бүген төрле милләт вәкилләренең, бигрәк тә яшьләрнең инне инге тирәп узулары әлеге шанычның үсешен күрсәтә. Россия бөек кешеләр иле бу исә бүген социаль шәһәрләрдә иң еш кулланылган хэштег. Ләйсән Сабирова, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Дөнья халықларын ұзған ғасырының 60-шы елларда шерем жерлер проекты бірләштірген. Жерлері юға, идеясы еші, олар өздерінің қазір қызмет атырықлары деп отыр. Бүгін Қазанда шунды егіт қызларға юллама тапшырдылар, түзіліш, медицина, ауыл қожалығы, энергетик үлкілері. Сайлау мүмкінлігі бек зор, қызмет атырықлары икое уақыт файдалы ішке бағыштарға жиына, қазір олар Россияның түрлі түбеклеріне юл ала. Төрле отрядлар төрле жерлерге китәм. Мәсәлән, инде ул әйдәманнарыбыз безнең Краснодар өлкәсендә Кырымда эшлиләр. Төзелеш отрядлары инде безнең Чиләбе өлкәсендә Мирный атымда эшлиләр. Шулай ук инде медикларыбыз бар безнең. Алар да инде төрле җирләрдә эшлиләр. Шулай ук сервис отрядлары Кырымда. Һәр студент үзенә ошаган өлкәне үзенә сайлап ала. Россия күні бүгін Татарстанның хәр шәһәрінде, район үзекләрінде белгіләп өттілер. Шалыда жилкәнлі күймелер ярышы ұзды, Нұрлатта еш әнилер күш сынашы әлмәтті есе, ешлерге паспорт тапшырдылар. Россия байрақларын тұтып бейу, бұада Россия күнін шулай берем ете баштадылар. Мұнда ұлысы да, кішісі да бірге жиылған. Район хакимияті үлкәннәріне де құрметледі. 6 ветеранны құтлап, фидақар қызмет медалін тапшырдылар. Әлмәттә исә яшьләргә беренче паспортларын тапшырдылар. Бүген инде бездә бик матур бәйрәм, Россия көне. Шул бәйрәмебез белән бик горурланам. Үзебезнең илебез өчен бик шатман, мин аны бик яратам. Чаллыда исә Россия көне җилкәнсез көймәләренең елга буенда йөзүләре белән башланып китте. Парклардә исә майдан тулы халык көн дәвамында җыр биюләренә тамаша кыла. Һәр җирдә бәйрәм рухы, халык горурлык хисләрен яшермей. Хәзер 100 марта лучше, конечно. Менің біздің үшін. Бізге пенсия беріп тұралар. Біздің татар халқы бұл бүйік халқы, біздің қаннар болған, біздің бүйік еліміз болған. Ол өтмірі ең бірінші жұрын бірін құрғаларға керек. Бәхіт, балаларығыз есен болсын. Матурларығыз құрыда болсын. Қадірін біліңіз. Қар кішінің қадірін білуге керек. Зейде Россия күні балалар бейрәменә үрелгән диярсең, майданчыкта төрле уеннар сабыйларның чыгышы белән үрелеп бара. Шын гаилә бәйрәме.
ветеранарны исә район башлыгы Разиев Каримов иләренә барып котлады. Шәхсән үземнең исемнән, менә җитәкчеләр исемнән илһам барлык зәйләләр. Командаларга бүленеп футбол уйнау Нурлатар Россия көнен туп тибеп билгеләп үтте. Сәламәт яшәү рәвеше бу көн өчен аеруча әһәмиятле. Нурлатта хәтта яңа уен да уйлап тапканнар, балаларын коляскага утыртып, яш аналар да үзара ярышты. Ә өлкәннәр җанатып утырды. Шатланып, аларга кеш биреп тордым. Түбән Камада да ветераннарны котладылар. Россия көне уңайыннан шәй табыны да әзерләгәннәр. Яшьләр флешмоб үткәрде. Бүгенге бәйрәм һәр җирдә республика халкын берләштерде. Айза Шаймарданов, Илшат Аюпов, Альберт Шафигуллин, Ирек Хабибуллин. Яңа Гасыр каналы. Кемдер кодаклага, икенчеләре ширәндә күнегү ясый, өченчеләре кеймәдә йөзә. Бәйрәм ялын халык бик актив уздырды. Казан паркларында җаның теләгән шөгыл табы була иде. Җир биюдән кала халыкның ничек күңел ачуын Гөлназ Сәйфетдинова да күреп кайтты. Чемпионат алдыннан кызлар да туп тибәргә өйрәнә, бәләкәйләр дә, өлкәннәр дә актив булган күңеле мәңге яш ханымнар бу көнне өйдә утыра алмый. Бик тәйбәт. Күрмисеңме? Бик тәйбәт. Илдә тырышлык бара, дуслык, бердәмлек бу. Урицкий паркында бүген кодак кагып та мауыктылар. Кодак кагабыз да, аннары бал белән менә булай урыйбыз да, аннары рәсем килеп чыга инде. Бүгінгі мақсус қарап ясаушылар да бар. Ринат Садриев бір ел ішіліген кеймесін бүгін сынай программада машина ашқышылар хәм қараплар моделлерін түзішілер арасында ярыш. Бүтін палубыны ясадықта, қар тоқтаны бұяп, лак білен бұяп, мұнен шулай рахатланып ясадым. Паркта бүгін Гагарин кубығы білен фотоға да түшіп болды. Концерт программалары көрілі. Күрлі Советов паркында есе Қозанның универсиаданы ұздыру құқықын алғанға 10 хәм шара өткеннен соң 5 ел тулуыны белгілеп өтелер. Программада спорт ярышлары бүлекләр. Универсиада ұзғаш Қозан бик матур қалған. Біз мұнда бұл шәхерді яшейміз. Шуынды матур концертка келдік. Әтиянилер біз мұнда яшап, өзі біз яшейміз. Хәм Россияны бик яратабыз. Россияны гүл күтәрәсе килә. Россия көнендә Қозан бүтін Россия акциясына қушылды. Паркларда кімнеңдер тұрмышы уақылық түгел деген шара ойыштырыла. Жиылған ақшалар ауру балаларына дәулауға тұтылашақ. Гүлназ Сәйфетдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Ғасыр каналы. Бу бәйрәм алдыннан Қазанға футбол бәйрәме килә, аны каршы алырга торганда журналистлар белән депутатлар яшел ширәмгә чыкты. Қазанда иптәшләрчә ярыш үтте. Ни өчен монда да барысы чемпионат турында гына сөйләшә? Тулырак Илдар Сафиуллин. Быйылғы ярышның төп үзенчәлеге дөнья чемпионаты белән бәйле. Әле кичә генә Австралия җыелма командасы күнегүләрен күзәткән журналистлар бүген үзләре туп тибә. Җәүдәт Абдуллин иң тәҗрибәле спорт журналисты. Дөнья чемпионатын көткән көннәрдә футбол уйнау аеруча кызыклы ди. Бүгенге уен безнең 5-нче әзәс әкрен-әкрен без юбилейга килеп җиттек. Бүгенге ярышта катнашучылар гына түгел, карарга килүчеләр дә дөнья чемпионаты белән бәйле. Конечно, мы хотели, чтобы наша команда дошла, но если не до финала, то хотя бы до полуфинала. Әлбәттә, дөнья чемпионатында Россия футболчыларының финалга булмаса, һич югы ярым финалга эләгүен күрәсе килә. Спорт вакыйгаларын караячакбыз. Россияләрдән тыш француз Суздар өчен җанатам. Бүтән дөньяның игътибары Россиядә, шул чиратта Казанда да, шул футбол белән бәйле. Ә монда катнашучылар үзләренең кичкенә генә булса да, өлешен кертәләр шул зур футбол бәйрәменә. Журналистлар һәм депутатлар арасындагы уен иптәшләрчә генә булса да, ширәмдә бик кискен ярыш күзәтелә. Тагын санаулы минутлардан җиңүче команда билгеле булачак. Ә чемпионны менә шундый дәрәҗәле кубок һәм алтын медальләр көтә. Бу очрашуда масса күләм мәгълүмәт чарасы командасы җиңү яулады, нәтиҗә 7-3. Хәзер журналистлар алдында тагын бер җитди сынау тора. Россиядәге дөнья чемпионаты барышын киң җәмәгатьчелеккә җиткерү. Илдар Сафиуллин, Андерсен Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да исәнлек, саулык һәм бәйрәм белән. Болгар радиосы. Без Татарстанда беренче. 24 июнь көндезге 11-дә Әтнә районы Сабантуй мәйданында барлык театрлар катнашында 11-нче тапкыр театраль Сабантуй. Яраткан артистларың өчен җанатырга син дә кил.
Карин Тинчурин театры сезне 21-ші һәм 29-ші июнь көннәрендә Туфан Миңнуллинның Алай түгел былай ул комедиясенең премьерасына чакыра. Без төрле, төрле эшләр башкарабыз, төрле җирләрдә яшибез. Уй-хыялларыбыз төрле. Әмма безнең барыбызны да Шәһри Казан берләштерә. Шәһри Казан синең өчен, синең турында. Мин язылдым, син дә языл. Газетага язылучыларның белдерү һәм котлаулары бушлай басыла. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр марка Nissan. Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. Казанские ведомости. Газета о Казани и Республике. Газета для дома и вашей семьи. Три разных индекса на любой вкус. А еще подписчики Казанских ведомостей могут подать бесплатное объявление. Кто против, я за. Неважно, кто вы, за кого болеете и как играете, все равно выиграете. Крутите колесо побед и получайте скидку до 100%. LED-телевизор Samsung всего за 14 999 и скидка до 100% на покупку. Ждем вас в Эльдорадо! Хватит мечтать! В автоцентре марка пора покупать! Только до конца июня японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 5-3 7. А ты постоянный клиент Farmland'а, тогда получи свой счастливый билет. Скидки, подарки, бонусы и коктейль для Торуса. А также низкие цены. Нурофен всего 125 рублей. Спешите в аптеке Farmland. Банкротство – это законный способ решить вопрос с долгами. Звони. Поможем. 253-11-44. Единый центр защиты. Хороший вкус приносит удачу. В честь 20-летия торговой марки РМ. До конца августа покупай колбасы и мясную продукцию РМ с эмблемой акции, регистрируй промокод и участвуй в розыгрыше путешествия и денежных призов. Колбасы РМ. Удача нам по вкусу. Сәлмәсез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июнь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Приглашаем в ТРЦ «Южный» на выставку «Веселые мультяшки». Вас ждут двигающиеся герои любимых мультиков. Справка по телефону 267-39-80. «Южный» сауда хам кумылеш узегенде «Мир динозавров» хам «Веселые мультяшки» депесемленген кургазма ошылды. Кургазма Козан шахары жену проспекта 91-ші йортның 2-ші котында елкын нәрсіз сағат иртенгуынан түнгі унға қадар ішлей. Әхазірінді хау отырышына көшей. Яндекс погода мәғлюмәті бойынша күн якын шығышта яңғыр яуашак. Температура плюс 21 градус. Яңғырлы циклон республика бұзға тоғын бір өліш яуым түшімнер алып келді. Шуңа да қорамастан температура яуары соқлана. Түн якын шығышта да 21 градусқа қадар жылы. Татарстанның түн яғы әгіржі Менделе Менделеевскида орыны білен ешінілі яңғыр көтілі. Жылылық 20 градусқа қадар. Пенджешембе күні температура біраз түші, күші жилтына еуім түшімдер кеми. Әшершембе түн якын батыш, орша кокмара болташта күн жилі хәм еңгірлі бұлыр дейіп күтілі. Күн якын батыш, бұлғар, бұа, жүпірәлді бұлытлы хауа. Шулай оқ еуім түшімдер күтілі. Татарстанның зәк районары Шиыстай, Нұрлат, Ақсубайда температура 20 градусқа қадар. Қояш нұры бар кішіге де бір түрлі түшеді халығайтынлары, шуңа көрі әр күні біз яқты бі пайдалы өтсінейді. Шылай өп сізің иқтибарғызға тоғын бір пайдалы мәғлімет. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі Фармта клиниксы. Европа стандартлары бойынша Термекс Израиль аппаратында ауыртусыз һәм операциясыз аденома білен простатитны дәуалайлар. Білішмелер үшін Қозандағы телефон 292-66-77. Клиника Фарм-Т. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77.
Хотите встречать рассвет из окон вашей квартиры, наслаждаться свежим воздухом и прекрасными видами? Тогда вам в жилой комплекс «Приволжский». Торопитесь, продажи в новых домах только начались. Телефон 561-08-81. Хаотрыш еще горолышның иганичесе жауаплылығы шекленген жамғаяте СМУ 12. Ихтибар «Приволжский» тракомплексының 3-ші һәм 4-ші йортлары сатуға шықты. Ұтышлы бәйеге 1 яйсе 2 бөлмәлі фатыр сатып алырға ашығыз. Идел елғасы бұйында кирпеш йортта ойрым жылыту системалы әзір квартирлар «Приволжский» тракомплексында. Білешмелер үшін телефон 561-08-81. Бош қалабыз Қозанда яңғыр яуашақ. Температура 19 градусқа қадар. Күнге күн батыштан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы тіркеміш бағанасының 743 мм тәшкілейді. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 71%. Жерінің магнит қаратыныш. Шулай ұқ сізінің иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғілімет. Атырады деп есімленген шешек үстірушілер клубы сізіні 13-ші һәм 14-ші июнде 10-нан кешке 6-ға қадар Московский мәдениет үзәгінде бұзашақ шешеклер ярминкесіне шақырып қала.